Абай Құнанбаев. Әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та барқалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да, қуғанға. Әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғы алма. Мініңді ұрлап, жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңді бармен көзге ұрып, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп, анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас үйретуге балаға. Көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жасырса, күнді уақыт қызартып, көкжиектен асырса, күңгірт көңілім сырласар сұрғыт тапқан бейуаққа. Төмен қарап мұңдасар, ой жіберіп әр жаққа. Өткен өмір қу соқпақ, қыдырады талайды. Кім алдады, кім тоқпақ салды, соны санайды. Нені тапсаң, оны тап, жарамайды керекке. Өңкей уды жиып ап, себеді сорлы жүрекке. Адасқан күшік секілді ұлып, жұртқа қайтқан ой. Өкінді, жолың бекінді, әуре болма, оны қой. Ермен шықты ит қылып, бидай шашқан егінге, жай жүргенде өрт қылып. Тыныш өлсеңші тегінде.